Al balalar, olay bolsa bugungi o'tadigan sabagimiz, sabaqning taqdiri migratsiya deb ataladi. Onun içinde bizning negizgi sabagimiz is qog'oz turlari және ularda to'xtashtirish. Yaxshi bolalar, olay bo'ladigan bo'lsa, birinchi mындай сұрақ. Migratsiya degенди қалай tushunamiz? Farahат. Migratsiya деген көші-қон, яғни қоныс аудару деген мағынаны береді. Жақсы, қоныс аудару деген мағынаны береді. Жақсы. Olay болса, biz қазір бұл миграцияға тағы да тапсырмалар арқылы беріп, түсінік беріп кетеміз әлі. Олайша бүгінгі сабағымыздың мақсаты мәтіндегі негізгі ойды анықтау, берілген мәліметтер мен пікірлерді өңдеу және толықтыру. Олай болса, бірінші тапсырмаға келейік балалар. Бұл тапсырмада мен бірінші осы іс қағаздар түрлеріне тоқталғым келіп отыр. Іс қағаздар түрлері өз ішінен үшке бөлінеді. Жеке адам өміріне қатысты құжаттар, азаматтық қарым-қатынасты реттейтін құжаттар, басқару ұйымдастыру қызметіне қатысты құжаттар. Бұлардың әрқайсысын біз іс қағаздар құжаттарын білеміз, бұл адамның өміріне байланысты құжаттар. Олай болса, біз мына тапсырманы бірінші орындап көрейік балалар, қалай болады екен. Міне екі топқа бірдей тапсырма беріліп отыр. Осы жерде тапсырма мынадай балалар, байқап отырсаңдар, іс қағаздар түрлерін ажыратасыңдар, мазмұнына қарай топтастырамыз. Мына неде әр шынында жеке адам өміріне қатысты құжаттар, азаматтық қарым-қатынасты реттейтін құжаттар, басқару ұйымдастыру қызметіне қатысты құжаттар. Өздерін кітаптан оқи отырып, түсіне отырып, осы құжаттар үстінде жазылып тұрған мына сілтемелер құжаттар қай түріне жатады екен осы үшеуінің. Соған әрқайсының үстіне жазып қоямыз. Түсінікті ме? Жақсы. Жақсы, олай болса, біз бұны қазір қалыптастырушы бағалау ретінде айналмалы бекет ойын арқылы жүргіземіз. Сендердің тапсырмаларында бірінші топқа береміз, бірінші топтың тапсырмасын екінші топқа береміз. Қателерін түсініп, қателер болса түзетіп, дұрыс болса өз пікірлеріңді стикерге жазып, жаңа қалдырсаңдар болады әрқайсың.
Жақсы, рахмет. Жақсы, бірінші топ оқимыз. Кәне, тапсырмаларының бірінші қайсысын жатқан оқып шығамыз бірінші. Барлық тапсырманы дұрыс, әлі тиянақ орындаған. Аға, жеке адам өміріне қатысты құжаттарды атап өтіңізші. Түйіндеме, өтініш, арыз, жеделхат, өмірбаян. Жақсы, екінші. Азаматтық қарым-қатынасы реттейтін құжаттар, сенімхат пен келісімшарт. Басқару ұйымдастыру қызметіне қатысты құжаттар, хаттама, қызметтік хаттар, қаулы. Жақсы, өте дұрыс жасадың ғой. Жақсы, түрлерінің барлығын дұрыс орналастырған, өте жоғары баға береміз. Өте тамаша. Жақсы, келесі екінші топ. Жеке адам өміріне қажетті құжаттар, түйіндеме, өтініш, арыз, жеделхат, өмірбаян. Азаматтық қарым-қатынас реттеу құжаттарында сенімхат пен келісімшарт, басқару ұйымдары қызметіне қатысатын құжаттар, хаттама, қызметтік хаттар, қаулы. Тапсырмаларды өте дұрыс орындаған, әріптерге дұрыс бөлген, бұларға жақсы балл беремін. Жақсы, тамаша. Міне, олай болса, тапсырмалар берілді. Енді келесі орындайтын тапсырмамыз бұл борт журналы деп аталады. Бірінші топқа және екінші топқа. Борт журналын қазір түсіндіріп өтемін, жылдамдатамыз. Борт журналы бірінші топқа берілген тапсырма, мәліметтерді анықтау. Сендердің кітаптарын ашсаңдар, оқулықтарында мынандай тапсырма тұр. Бірінші тапсырма сендердікі, бірінші тапсырма сендердікі 49-ші бет, екінші тапсырма 51-ші бет. Екінші тапсырмада 2 мәтін берілген. Міне соларды салыстырасыңдар. Бірінші топ мәліметтерді анықтайсыңдар, мәліметті толықтырасыңдар. Екінші топ мәтіндегі салыстыр стилін анықтайсыңдар, іс-қағаздар түріне ажыратасыңдар. Түсінікті ме? Борт журналы барысы. Сендердің дискрипторың мәліметтерді анықтайды, мәліметтерді толықтырады, мәліметтерді салыстырады, стилін анықтайды, іс-қағаз түріне ажыратады. Жақсы, олай болса. Жылдам. Тағы айта кететін нәрсе, бірінші топқа сіздер ұялы телефонды қолдану болады, себебі бұл жерде жаңа материалды толықтыратын болсаңдар, мәлімет толықтыру үшін ұялы телефондарыңды қолдансаңдар болады. Жақсы, аяқтадық па? Бірінші топ өз мәліметін берген сияқты. Кәне бірінші топ оқи қойыңыз. Біздің мәліметіміз 1950 жылдары Қытайдың Шинжаң аймағынан Пәкістан мен Үндістан арқылы Түркияға көшкен. Екінші мәліметіміз 1920 жылдардың аяғында Қазақстанда жүргізілген кеңес саясатының салдарынан көшіп кеткен. Біз бұл мәліметтерді толықтырдық. Яғни 1950 жылы 1390 отбасы көшіп кеткен. Ал 1920 жылы 1,70 миллион адам көшіп кеткен.
қоныс аударған, жақсы миграция, өте тамаша. Келесі екінші топ. Бізде біріншісі мәтіндерді салыстырып стилін анықтау. Мәтінді бұл мәтінде адамның өмірбаяны баяндалған, ол көркем әдебиет стилі, себебі мәтінде образды, эмоционалды экспрессивті сөздер қолданылған. Мәтінді бұл мәтін жеке адам өміріне қатысты сөздермен толықтырылып жазылған, және де адамның өмірбаяны баяндалған мәтін ісқағаздар стилінде жазылған. Жақсы. Ісқағаздар түріне ажырату. Бұл жерде біз мәтінді талдаймыз. Мәтін ісқағаздар стилінде, оның ішінде жеке адам өміріне қатысты стилде жазылған. Қорыта айтатын болса, екі мәтінде бір стилде жазылған, яғни біреуі көркем әдебиет стилі, біреуі ісқағаздар стилі. Тамаша, жақсы. Олай болса балалар, мен сіздер осы қалыптастырушы бағалау ретінде жақсылық тамшысы несі арқылы беруге қалыптастырушы бағалар. Онда сендер тек қана өз жаңағы топтастарыңа немесе жаңағы бірінші топ, екінші топқа өз жақсы бір тілектеріңді, жақсы сөздерді айтыңдар. Бірінші топ. Айта бер. Жоқ, айта бер. Мына көздеріп айтыңдар. Аха. Екінші топқа айтарымыз осы сабақтарда Ұйымдасып, бірлесіп өте жақсы жұмыс істеді. Берілген тапсырмаларды өте жақсы бағада орындады. Жақсы. Біздің екінші топқа айтарымыз, болашақта да осындай өтетін сабақтарымыз көп болсын, осылай бірлікте жұмыс істеуді үйренейік, және де бүгінгі сабақ өте қызықты әрі күшті болды деп есептейміз. Жақсы.